Шығыс қазақстандық кәсіпкер Серікжан Айкелеев пен қарамағындағы адамдардың жалған сынына қалған бизнес өкілдері Алматыда бас қосып, бар шындықты жайып салды. Олар Айкелеевке қатысы бар компаниялар мемлекеттен қыруар қаржы алғанына қарамастан, биліктен тағы субсидия талап еткеніне наразы. Шығыс Қазақстандағы ірі-әрі тәжірибелі кәсіпорын иелері өздерін айыптаған Айкелевтің қарамағында бірнеше кәсіпорын барын, бірақ шетінен шығынға батқанын айтады. Солардың бірі жолаушылар тасымалдайтын Семейбас кәсіпорынның қарызы 2 миллиард теңгеге жеткен, салық төленбеген, жұмысшылар жалақысыз қалған. Заңды міндеттерін орындамаған үшін мемлекеттің көмегінен қағылған мекеме бұған өзге кәсіпкерлерді кінәлап бірнеше рет жала жапқан. Бізді билікке жақын конкурстардың 75% жеңіп алады деп айыптады. Бірақ өңірде қанша тендер өткізілгені, кімнің қанша жобалғаны туралы ақпарат порталдарда анық көрсетілген. Мәселен, біздің компания 20 жыл бұрын құрылған. Қажырлы еңбектің нәтижесінде аяққа тұрып, ірі кәсіпорынға айналдық. Соған қарамастан, соңғы 5 жылда өткен 170 конкурстың 24-ін ғана жеңіп алдық. Серікжан Айкелев пен қарамағындағылар мемлекет басшысынан да көмек сұраған. Соның салдарынан тексеру көбейіп, жұмысымызға кедергі келтіріп отыр дейді бизнес өкілдері. Қанша салық төлеп отырмыз біз? Ол ана 15-17 фирманың біреуі мен төлеген салықтың оннан бірін төлеген жоқ. Ішінен қорқып тұрғанымыз жоқ. Біз ақталуға да келгеніміз жоқ. Тірнектеп жинаған абыройымызды айрандай төкті деген кәсіпкерлер жала жапқандардың атына арыз жазған. Қазір облыстық полиция департаменті қылмыстық кодекстің көрінеу жалған ақпарат тарату бабы бойынша іс қозғап, тергеу жұмыстарын бастады. Нұрхан Нұрланұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы.